Армыстар эфирде түнгі жаңалықтар топтамасы студияда мен Мерлан Алтынбек. Шілде айында Алматыда 10 адамды атып өлтірген Руслан Күлекбаев өлім жазасына кесілді. Сот үкімі бүгін шықты. Күлекбаевқа қатысты сот отырса тергеу қапасында өтті. Ғимарат пен сот залын арнайы жасақ сарбаздары күзетті. Күлекбаев лаңкестік жасаған үшін кінәлі деп танылды. Ал оның 5 сыбайласы 3 жылдан 10 жарым жылға дейінгі мерзімге бас бостандықтарынан айырылды. Күлекбаев қаза болғандардың туыстарына рухани залал өтейді. Сот отырысы 24 қазанда басталған болатын. Естеріңізге сала кетейік, 18 шілде күні қарулы Күлекбаев Алмалы аудандық полиция бөлімінің және ұлттық қауіпсіздік комитетінің қызметкерлеріне оқ атып, 10 адам құрбан болды. Қазақстанда 2003 жылдан бері ату жазасын қолдануға мораторий енгізілді. 2004 жылдан бері оның орнына өмір бойына бас бостандығынан айыру жазасы енгізілді. Дегенмен өлім жазасы қылмыстық жаза ретінде алынып тасталған жоқ. Сол себепті мораторий күшін жойғаннан кейін бір жылдан соң ату жазасы қолданылады. Маусымда лаңкестік жасағандарға қатысты сот бұдан былай тергеу қапасында өтетін болды. Бұл процеске қатысушылар мен олардың жақындарының қауіпсіздігі үшін жасалған. Сот өтетін орынды ауыстыру туралы прокурорлар өтініш түсірген. Бұл туралы қастық агенттігі хабарлайды. Сот өтінішті қанағаттандырды. Бүгінгі дейін 66 жәбірленуші мен 41 куәгерден жауап алынған. Естеріңізге сала кетейік, бұл іс бойынша басты сот отырысы 24 қазанда облыстық қылмыстық істер жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сотында басталды. Ғимарат орналасқан көше жабылып, қауіпсіздік шаралары күшейтілді. Лаңкестік оқиғасы бойынша 29 адам сотталып жатыр. Олардың 9-ы лаңкестік жасауға қатысқан, 18-і қылмыс болатыны туралы біле тұра айтпаған, 2-і қылмысты жасырған. Сотталушылардың 27 адвокат қорғайды. Қылмыстық іс 201 томнан тұрады. Естеріңізге сала кетейік, 5 маусым күні Ақтөбеде Паллада және Пантера қару-жарақ дүкендерімен нөмірі 66-55 әскери бөлімге шабуыл жасалды. 7 адам қаза тапты. Нөмірі 2-ші қалалық сотта параға айфон ұялы телефонын алып, қарамағындағы қызметкерге қамқоршы болуға уәде берген Алтай Сұлтановтың ісі қаралып жатыр. Бүгін ол өзінің кінәсі жоқ екенін тағы дәлелдей алмады. Амалы таусылған соң оның адвокаты процессуалдық келісімге келу өтінішін жолдады. Алтай Султанов қылмыстық кодекстің паралау бабы бойынша сот алдында жауап беріп жатыр. Іс материалдарына сүйенсек, ол өз қарамағындағы қызметкеріне қорғаймын, тәртіптік жазаға тартылмайынсың деп уәде берген. Жұмыс кезінде еш қиындық болмайды деген уәденің өтеу үшін iPhone 5 ұялы телефонын сұраған. Оқиға наурыз айында болған. Кейін оның қол астындағы қызметкер бағасы 125 000 теңге тұратын телефонды сатып алып, сотталушы Султанов оның жүргізушісі арқылы береді. Арада айлар өтіп, жәбірленуші мемлекеттік қызмет және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Ақтөбе облыстық департаментіне арызданады. Нәтижесінде 15 қыркүйекте Султанов ұсталып, оның қолынан iPhone телефоны тәркіленді. Қазір куәгерлер жауап беріп жатыр. Сотталушының адвокаты облыстық ішкі істер департаментінен наурыз айындағы бейнебақылау камерасына басылған жазбаны сұрады. 2016 жылғы 28 қазандағы номері 15-11 үшін біздің номеріміз хатқа сәйкес сіз сұрауыңыз бойынша Ақтөбе облысы ішкі істер департаменті әкімшілік ғимараты ішіндегі бейне жазбалардың сақталатын мерзімі 3 тәуліктен аспайтындықтан бейне жазбаларды беру мүмкіндігі жоқ екендігін хабарлаймыз. Сіз сұрап отырған уақыттан бастап есептегенде қазір 7 ай мерзім өтіп кеткен. Бұл сотталушы Алтай Султановтың соңғы үміті еді. Кейін бейне бақылау камераларындағы жазбаның 3 тәуліктен артық уақытқа сақталмайтынын білгенде әсер қалдырған ол бірден процессуалдық келісімге келуді сұрады. Өкінішін де білдірді. Я принял решение не оспаривать обвинение, имеющееся по делу доказательства в совершении правонарушения. Алғашында тағылған айыппен келіспеген жол патрульдік полициясының бұрынғы рота командирі Алтай Султанов прокурордың күдігіне «Бұл менің өз шешімім» деп қысқа қайырды. Келесі сот отырысы 9 қарашаға белгіленді. Егер Султановқа қатысты тағылған айып толық дәлелденсе, ол шығынды мемлекетке 60 есе қылып қайтаруы мүмкін. Яғни 7,5 миллион теңге көлемінде айыппұл төлеп, немесе 3 жылдан 7 жылға дейін мерзімге бас бостандығынан айырылуы ықтимал. Тіпті мүлкі тәркіленіп, құқық қорғау органдарында қызмет құқығынан өмір бойына айырылуы мүмкін. Алтынай Сағындықова, Алексей Оразов, Тәулік.
Автопарк мекемесі жолақысын кем дегенде 80 теңгеге көтеруді сұрап, қалалық әкімдікке сұраныс хат жолдады. Бұл туралы бүгін компанияның ресми өкілі Руслан Жылқаманов хабарлады. Ол жолақысын өсіруге көлік отыны мен қосалқы бөлшектердің қымбаттағаны себеп қылып отыр. Автобустардағы қазіргі тариф 55 теңге автопарктың шығындарын жаппай тұр. Коммуналдық төлемдер, несие, жұмысшылардың жалақысын айтпағанда, қоғамдық көліктердің күнделікті жанар жағар майы мен жөндеуге жұмсалатын қаражат бірнеше есе өсіп кеткен. Мұндай шығынмен жұмыс жасау мүмкін емес, дейді компания заңгері. Тамыздың аяғынан бастап дизель отының бағасы қымбаттады. 99 теңгеден бастап 128-129-ға дейін. Ол 30% қымбаттап тұр. Газ отыны бірден 80% қымбаттап кетті, 25 теңгеден 45 теңгеге дейін. Соның бәрі біздерге, яғни тасымалдаушыларға өте қиын болып тұр. Себебі біздің шығынымыз көбейіп кетті. Қосалқы бөлшектерді сатып алуға қиын болып тұр. Оны қиын болып, жаңағыда автобустар жаңарту керек, өзіңіз білесіздер. Автобусты жаңартпасақ, жолаушыларға дұрыс қызметімізді көрсете алмаймыз. Автопарктегілер шығындардың есебін жазып, жолақыны көбейтуді сұрап, қалалық әкімдікке бірнеше рет хат жолдаған, алайда ешбіріне жауап жоқ. Енді біз 55 теңгеден 80 теңгеге дейін көтеруді сұрап отырмыз. Кем дегенде 80 теңгеге, одан да жоғары болуы мүмкін шығар деп ойлаймыз, енді бірақ ол әкімшілігі қалай шешеді, солай болады. Қабылдамаса, енді айтып кеттім, біз әрі қарай жүре береміз, автобустар әбден тозып тоқтағанша, сосын енді тоқтайтын шығар, басқа енді қандай не жоқ, уақыт жоқ. Соңғы рет қалада жолақысы 2014 жылы өсті. Содан бері халық автобустарда 55 теңгемен қатынап жүр. Жолақысын бірден 25 теңгеге көбейту тұрғындардың қалтасына салмақ болатыны анық. Студенттер үшін қымбат негізі. Біздер өзіміз енді көп жеткізе алмаймыз, ішке нанға аламыз, сонымен жеткізу қиын сияқты негізі. Тек мен емес, басқалар да қарсы болатқан шығар оған. Күніне көтере берсе оны негізі дұрыс емес деп ойлаймын. Енді 5 теңге қосса да сол болады ғой. 6 теңге болса жарайды. Одан артық ертең сосын тағы 150 тағы кете береді сөйтіп. Итакта продукты бәрі қымбат. Қиын болады саған пенсионерге итакта қосып жатыр. Мен өзім пікірім, пенсиям деген менің 38 мың ақша, оның қаяғына көтереді. Ол болмайды. Сол айтатыным, халықтың жағдайы қиындау қазір. Ақшасы аз. Халықтың жағдайын көтермей ме адам деген? Ақтөбеде қазір ақша аз. Пенсияның ақшасы аз. 40 мыңға жетпейді, а оны 80 мың пенсия нетен нан 80 теңге. Қалай біз күн көреміз? Үйде 7 адам бар. Әрқайсысы күніге құрғанда бір автобус емес, екі автобус күн пересадкамен кетеді. Қызым мысалы медицинада, балам жұбанда, екі автобус күн пересадка жасап келеді күніге. Жолақысына қатысты түпкілікті шешімді қалалық әкімдік қабылдайды. Ұсыныс әуелі қалалық мәслихатта қаралуы керек. Гүлвира Сейтенова, Сергей Калашников, Тәулік. Қалада кезекті рет көлікке құятын газ тапшылығы басталған секілді, өткені газ құю станцияларында сұйық отын тек талонмен беріліп жатыр. Кейбірінде газ мүлдем жоқ. Қорларын үнемдеуге кіріскен газ құю бекеттері келісімшарт жасасқан мекеме кәсіпорындардың алдындағы міндеттерін ғана орындап, оларға еш кедергісіз қызмет көрсетіп жатыр. Айман Болатқызы сабақтайды. Нокин даңғылы бойында газ құйу станциялары қазғатар орналасқан. Бірде-бірінде газ қолма-қол ақшаға сатылып жатқан жоқ. Кассалардың алдына газ талонмен беріледі деген жазу ілінген. Неліктен деген сұраққа кассирлер жауап беруге құлықсыз. Кейбірінде газ мүлдем жоқ. Бакс газ компаниясының басшылығы қалыптасып отырған жағдайға орай түсінік беруден бас тартты. Ол компанияда қазір тек талоны барларға газ құяды. Тағы бір бекеттің қызметкері газды қолма-қол ақшаға сату кеше тоқтатылғанын жеткізді. Вы знаете, я по талонам заправляюсь. Газды көлігіме талонға құйдыртып алып жатырмын. Қолма-қол ақшаға сатып жатырма жоқ па ол жағын білмедім. Әйтеуір талонмен еш кедергісіз беріліп жатыр. Осыған қарамастан бекеттерде ешқандай кезек жоқ. Ешкім бұған орай дүрлігіп те жатқан жоқ. Жағдай бір қалыпты. Қолдарында талоны бар жүргізушілер еш кедергісіз көлігіне газ құйдыртып алып кетіп жатыр. Облыстық энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық басқармасы басшылығы да алаңдауға негіз жоқ екенін айтты. Сендірулерінше ертең жағдай қалыпқа түседі. Қараша айына біздерге жоспардың көлемі 4200 министерстің білгілген несімен бағасымен, одан басқа 800 тонна біздерде жаңағыдай коммерциялық бағалармен беріп отыр. Бірақтан кешеден бері
келісім шартқа осы біздің газ істеу организацияларының бәрі келісім шартқа тұрып, производитель өндірушілермен CPC Ақтөбе Мұнайгаз и Қазақ Бойлы Ақтөбен кешкісін уже 200 тонна келеді газын. Синпеси Ақтөбе Мұнайгаз және Қазақ Ойл сұйық газ өндіруші компаниялар мен газ құйу станциялар арасында осы айға келісім шарт күні кеше жасалған. Газ жеткізуге келісім шарт кешіктіріліп жасалған соң, бекет қожайындары да үнемшілдікке бас ұрған болуы мүмкін. Бірақ ертең бекеттерде газ қайтадан қолма-қол ақшаға сатыла бастауы керек. Айман Болатқызы, Сергей Калашников, Тәулік. Террористік және сыбайлас жемқорлық қылмыстарына жауапкершілікті күшейту осы тақырып бүгін облыстық қоғамдық кеңес ұйымдастырған шараға арқау болды. Нұр Отан партиясы облыстық филиалы ғимаратында өткен қоғамдық тыңдауға 100-ге жуық адам жиналды. Өзекті де өткір мәселелер талқыланған жиында облыстық қоғамдық кеңестің мүшесі Сыражаддин Барышев сөз сөйледі. Ол жыл өткен сайын қайға келетін экстремизм мен терроризмнің қаупі күшейіп бара жатқан тілге тиек етті. Бүкіл ел болып жұмылып экстремизммен күресуге шақырды. Незрелости более легко. Маусым айында болған шабуыл қайталанбауы тиіс. Сондықтан қырағылық сақтап, қауіпсіздік шараларын күшейту керек. Жыл басынан бері қанша адам терроризм үшін сотталды. Оларға қатаң жаза қолданылған абзал. Сыбайлас жемқорлық қылмыстары үшін де жауапкершілікті күшейту керек. Терроризм бабы бойынша сотталғандардың дені жастар, бұл қадамға олар діни сауатсыздықтан барды деген байламға келді мамандар. Ақтөбеде жыл басынан бері терроризм бабы бойынша 69 қылмыстық іс қозғалған, былтыр 20 болатын. Неработающими, то есть лицами еще. Жұмысы жоқ, тұрмыстық жағдайы төмен жасар тұтылып жатыр. Олар тіпті ислам діні туралы бейхабар. Теріс мәліметтерге сеніп, деструктивті діннің жетегінде кетіп жатыр. Бұл жағдай қайталанбасы үшін білім саласы, құқық қорғау органдары жақсы жұмыс істеуі тиіс. Ұлттық қауіпсіздік комитетінің де жауапкершілігі мол. Қоғамдық тыңдауға ұлттық қауіпсіздік комитетінің өкілдері, имамдар, тәртіп сақшылары, прокурорлар мен үкіметтік емес ұйым мүшелері қатысты. Терроризмге тосқауыл қоюдың заңнамалық шаралары, қатердің жолын кесу туралы баяндамалар жасалды. Жанар Датқызы, Алексей Оразов, Тәулік. Редакциямызға бүгінге келіп түскен жаңалықтардың басылары осындай. Осы және өзге де хабарларымыздың бейне жазыларын Рика ТВ.кз сайтынан көре аласыздар. Амандықта, дидарласқанша.